Армысыздар, эфирде онлайн сұхбат. Біз бүгін Қапшағай қаласының санитарлы эпидемиологиялық басқарма басшысы Амантай Қамаубаевпен байланысқа шығып отырмыз. Амантай мырза, армысыз. Менің даусым сізге анық естіліп тұр ма? Жақсы естіліп тұр. Пандемия біраз бәрімізді әбігерге салды. Сіздердің еңбектеріңіз қазір ерекше көзге көрініп жатыр, немесе сынға ұшырап жатыр деген секілді. Сондықтан да нақты бізге қаладағы жағдайды түсіндіріп берсеңіз. Бүгінде Қапшағай аймағы бойынша эпидемиологиялық жағдай қазіргі уақытта тұрақты деп айтуға болады. Тұрақты деп айтқан себебіміз осы соңғы қазан қараша айында 5 жағдай ғана тіркелді. Атак жалпы сәуір айынан бері Қапшағай аумағында 251 жағдай тіркелген коронавируспен. Оның деншілігі мамыр, маусым, шілде айларында. А соңғы 2 айда 5 жағдай. Соңғы 2 аптада. Ақпараттар легіне қарасақ, соңғы 2 күнде өте жағдайдың күрт нашарлап, яғни аурулардың көбейіп кеткендігі айтылып жатыр. Бұл неге байланысты болуы мүмкін? Маман ретінде түсіндіріп өтіңіз. Маман ретінде түсіндірсек, енді қазір соңғы 5 жағдайдың үшеуі симптомсыз. Өздері барып анализ өткізгендеріне байланысты. Атак жалпы бұлай себептері әлі қарастырылып жатыр, атак жалпы тұрақты. Енді егер біз кез келген ауруды айтатын болса, оның симптомы бар. Егер сіз мына аурумен ауырсаңыз, оның белгілері мынандай деп нақты айтамыз ғой. Биыл өзі халық аурудың симптомды және симптомсыз болатынын осы COVID-19-ға байланысты ғана білген сияқты. Мысалы, бұған дейінгі симптомсыз ауруларды атап айтылас па? Ол неге COVID симптомсыз жоғалды? Ғылымға белгісіз жаңағы ауру болғаннан кейін бе осыны маман ретінде тағы да түсіндіріп өтіңіз? Басқа аурулар, енді ОРВИ, грипп кезінде олардың бәрі симптоммен. Адам өзі білесіздер ғой. Температурасы көтеріледі, және қал жағдайлары нашарлайды. Қандай дәрі ішу керек екенін де біледі. Қандай дәрі ішу керек, қалай сақтану керек екенін де біледі. Енді қазір күзгі айларында, қазір ОРВИ, гриптің өсетін уақыты ғой негізі. Ондай қазір бізде Қапшағай аумағында ОРВИ грипте аса көп тіркеліп жатқан жоқ, бәрі тұрақты болып тұр. Мысалы, егер адам түшкірсе, жөтелсе, қазір біз қауіптенетін болдық қой. Біз дәл қазір кезде өзіңіз жаңа айтып отырсыз, тұмаудың өршитін кезі. Адамдағы тұмау немесе жаңағы COVID-19 екенін қандай белгілерден, ең басты белгілерден ажыратуға болады? Ең басты белгісі енді жаңағы адамның дене температурасы жоғарылайды. Тұмауда да дене температурасы көтеріледі емес пе? Енді ол коронавирустың бәрінің симптомдары бірдей, гриппі болсын, только жаңағы ПЦР анализ тапсырған арқылы ғана білінеді лабораторияның. Яғни тұмауға ұшыраған адам, мен жай ғана тұмаумын, бұл COVID емес деп жайбарақат жүрмеу керек қой. Барынша сіздерге, дәрігерлерге жүгінген дұрыс, е? Өйткені ол тұмауға ұқсағанмен COVID болу мүмкін. Дұрыс түсіндің ба? Да. Өздерінің ой врачтарына, қабизетіне, жергілікті поликлиникаларына, есей бірінші симптомдар ОРВИ болсын, грипп болсын, міндетті түрде барып, бір-екі күн жалғасқан жағдайда температура, жөтел барып, жүгіну керек дәрігердің. Қаладағы бетперде бағасы қанша болып жатыр қазір? Қалада бетперде бағасы 50-60 теңгенің шамасында. Оның бәрі мониторинг топ бар, бәрі бізде қарап, жеті бақылап тұрамыз. Бүгінгі күнде бетперде бітіп қалды, дефицит деген ондай аптекаларда байқалып жатқан жоқ. Жеткілікті 50-60 теңгенің маңайын. Ал егер 50-60 теңгенің маңайынан өзіңіз айтқандай бағасын өсірген болса, қандай шара қолданасыздар? Оның шара, шара қолдану, оның бәрі мониторинг топтың несінде. Так бүгінгі бағаны көтердің деп дәріханаларға шара қолданған болған жоқ әлі. Демек ондай дерек кездескен жоқ қой?
дәріханалар тәртіпті екен олай болса. Республиканың бас санитарының қаулысы негізінде қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Бас санитар қаулы бекітті ғой енді осы қаулы бойынша. Олардың бәрін біз қаулысы негізінде түсіндіру жұмыстары әлеуметтік желілер, Facebook, Instagram, интернет арқылы кеңінен таратылып отырмыз. Шыққан мезетте әр қаулыға сәйкес әкімшілік жағынан құрылған мониторинг тобы орта және шағын кәсіпкерлік субъектілерін карантин және шектеу шаралары туралы түсіндіру жұмыстарын да жүргізіп отыр. Ол туралы біздің өзіміздің тікелей жұмысымыз болғаннан кейін түсіндіру жұмыстары әрқашан да жалғасып жатыр. Күнделікті сонымен жұмыс істейміз. Енді түсіндіру жұмыстары жүргізіліп жатыр деген ол жалпы ғой. Оны тұрғындарының қаншалықты түсінгенін, түсінбегенін біз білмейміз. Түсіндіру жұмыстарына сонда нақты не жатады? Мысалы, бірінші толқын кезінде шыны керек біз ақпараттың жетіспеуінің арқасында көп зардап шектік. Дәріханаларда дәрі жетіспей қалып, нақты мысалы екінші толқынға дайындық қандай болып жатыр қазір? Бірінші толқындағы кеткен қателіктерді қайталамас үшін біз осындай алғы шарттарды, шараларды қолға алдық деп нақты түсіндіріп берсеңіз жақсы болатын еді. Иә, бүгінгі күні медициналық ұйымдардың біздің Қапшағай аумағындағы коронавирус жұқпасының екінші толқынына мен толық дайын деп айта аламын. Өйткені қазір медициналық құрал жабдықтармен, қажетті дәрі дәрмектермен толық қамтамасыз етілді. Соңғы дерек бойынша 6 айға жететіндей дәрі дәрмекпен қамтамасыз етілді. Одан бөлек EVL дейміз ғой, өкпені жасанды желдету аппаратының 22 данасы өзі бұрын 12 болған, одан кейін қазір 22-ге, бүгін күнде 22 данасы бар. Және қазан айында COVID жұқпасының бір жағдайы, қараша айында ол үш жағдай тіркеліп, қазір бүгін күнде қосымша нелер орталық жабдықталған 30 нүктелерін 128 нүктеге жеткізіп, әр бөлімшелерге жеткізіп берді больницаның. Олар жұқпалы аурулар, хирургия, балалар бөлімшесі, және реанимация бөлімшесі, терапия, және босану, және гинекология бөлімдеріне орталықтандырылып жабдықталған оттегімен әр бөлімшеге жеткізілді. Одан бөлек біздің өзіміздің бізде жеке инфекциялық аурухана жоқ, но инфекциялық стационар 30 орынға дайын, одан бөлек 20 төсек қосымша дайын тұр. Және жаңағы мен айтып кеткен бөлімдердің бәрі қабылдай алатындай мүмкіншілік бар. Бұған дейін болмаған. Ал енді бөлімшеге сиятынына сіздер сенімдісіздер ғой, енді бұл қаланың халқы ауданға қарағанда көбірек қой. Басқа да бөлімдер бүгінгі жағдай өзгеріп жатса дайын, жаңағы айттым ғой, орталықтандырылған жабдықты, централизованный орталықтандырылған жабдықпен қамтамасыз етілген оттегі кислород 128 нүктеге таратылды. Дайындық болған орындарға жатқызасыздар, иә? Хирургия, балалар бөлімі, жаңағы терапия, гинекология бөлімшелеріне сол жаққа да жатқыза беруге мүмкіншілік бар. Ол енді ол бөлімдердің бұрыннан бергі атқарып келе жатқан қызметіне кедергісі келтірмей ма? Бізде соңғы кезде COVID-19 деген ғана ауру бар, басқа аурулардың бәрі қосалқы немесе жоқ болып кеткен секілді бір әсер қалдырады да. Ол мысалы жаңағы гинекологиялық бөлімше деп атырсыз, ол адам болғаннан кейін ол бөлімшеге түсетін өзінің науқастары бар дегендей. Енді оның бәрін больницаның да бас дәрігері бар, олардың бәрі уже бақылауда, жағдай күрт өзгеріп жатса. Басқа да бізде Шеңгелді ауылында врачебный амбулатория бар, Заречныйда бар врачебный амбулатория бар, оның жағдайда тіркеліп. Оның бәрі есептеліп, мониторинг жүргізгеннен кейін жүзеге асқалы жатқан шара дейсіз ғой. Да. Мектептердің жағдайы қалай болмақ? Жақында енді жаңа 90 басталады. Жаңа қаулы бойынша саны 300-ден аспайтын мектептер штаттық режимге көшет деген бекітілген бізде бөлім бар. Осыған байланысты түсіндіріп берсеңіз, қанша мектебіңіз штаттық режимде жұмыс жасайтын болады?
Қапшағай өңірінде 15 білім беру ұйымы бар. Және бір Балдәурен республикалық мемлекеттік білім беру сауықтыру орталығы бар. Осы 15 орта мектептің 8-і Қапшағай қаласының өзінде орналасқан, 7-і бізде 2 ауылдық селолық округ бар, Шеңгелді, Зәрешін селолық. 7-і, 7-інің 5-і Шеңгелдіде орналасқан, 2-і Зәрешін ауылында орналасқан. Барлық мектептердің оқушыларының саны 11760 бала бүгінде. Оның ішінде қалада оқитындары 9776 бала, ауылды жерлерде оқитындар 2674 бала. 2020-2021 оқу жылының 1-90-да ата-аналардың өтініші бойынша мектепке дейінгі шағын орталықтар, сосын 1-4 класс сынып оқушылары онлайн режимде және офлайн режимде 15 баладан аспайтын сабақтар жиынтығын сақтай отырып 1-90 оқу жүргізілді. Сонымен қатар 2291 оқушыға арналған 12 мектепте 179 кезекші сыныптар ашылды. Орта және жоғары сынып оқушылары үшін оқу екі бағытта қашықтан жүргізілді. 7398 бала интернет платформада, 1781 бала теледидар арқылы оқыды. Штаттық режимінде Шеңгелді ауылдық округінен Шеңгелді ауылдық округінде орналасқан 5 мектептен 180 адамға дейін контингенті бар. 3 мектебіміз толық жұмыс істеді ол. Тарбұлақ, Ақөзек, Қосқұдық ауылдарының ол жерде бала сандары аздықтан олар 1-11 сынып аралығында 290 бала қамтылды. 2 маусымда оқыды 15 баладан 1 сыныпта. Сонымен қатар жаңағы айта кеттік, Балдәурен республикалық білім беру сауықтыру орталығы Алматы облысының барлық аймақтарынан тұрақты режимде ұзақтығы 20 күн болатын оқушыларға уақытша оқыту және сауықтыру жүргізілді. 1-90-да осы орталықта 3 ауысымда 1020 бала оқытылып үйлеріне қайтты. Оқушылар оқу үдерісі мен практикалық жаттығулар кезінде үй ішіндегі қауіпсіздік шараларын сақтауға, оның ішінде жаңағы маска режимі, еденге тиісті белгілерді қолдану арқылы қашықтық, қызметкерлер мен оқушылардың қозғалысына басшылық жасау, қоршаулар мен тосқауылдар, дезинфекция тағы басқа жұмыстар жүргізіліп, 1-90-да аяқтады ол Балдәурен. Одан басқа алгоритм бойынша санитарлық эпидемиологиялық шаралар оларды жүргізіп тұрады. Ол Балдәуренде өзінің мед қызметкерлері де бар, күнделікті қадағалауда. Осындай жұмыстар кезекші класста сыныптар арқылы сабақтар жүргізілді 1-90-да. Қадағалауда. Мектептегі жағдай бізге түсінікті болды. Ал балабақшаға шектеу қойыла ма? Осы қараша айында аурудың бір қарқынды болуы мүмкін деген секілді болжамдар бар. Соған байланысты балабақшалардың жағдайы қалай болуы мүмкін? Қазіргі кезде балабақшалар қалай жұмыс істеп жатыр? Осыны түсіндіріп берсеңіз. Қазіргі кезде Қапшағай аумағында жаңа айта кетсек, жалпы 21 мектепке дейінгі мекеме және 5 мектеп шағын орталығы жұмыс істейді. 21 мектепке дейінгі мекеменің 7-і мемлекеттік, 14-і жеке меншік нысаны. 21 мектепке дейінгі білім беру мекемесінің 15-і Қапшағай қаласында орналасқан, 3-і жаңағы айтқан 2 ауылдық округте. 3-і Шеңгелді ауылында, 2-і Зәрешін ауылдық округінде. Бізде балалардың жалпы санын айта кетсек, 3146 бала бүгінде балабақшалар мен шағын орталықтарда тізім бойынша бүгінде 3146 бала. Ол жерде де оқыту жаңағы ата-аналардың өтініші бойынша онлайн режимде және офлайн режимінде. Әр топта 15 баладан аспайтын жиынтығын сақтап отырып сабақтар өткізілді, балабақшалар жұмыс істеді. 21 балабақша мен 5 шағын орталыққа 113 кезекші топ жұмылдырылған. Оның 1500 бала онлайн режимде, 1646 бала офлайн режимде оқыды. Бүгінгі күнде ол балаларға білім беру және тәрбиелеу қызметкерлерінің маска режимін сақтай отырып, қауіпсіздік шараларын сақтай отырып, жүзеге асырылып жатыр. Таңертең ол жер әр балабақшалардың әр өздерінің медбикелері бар. Таңертеңгі сүзгі, қолмен залал сындырғыш, дезинфекциялық төсеніштер орнату,
күніне кемінде екі рет влажный уборка, бетті өңдеу, жұмыстарын жүргізу, үй жайлары, жайлар дезинфекция құралдарын пайдаланып, дымқыл тазалау ол медицина қызметкерлерінің мойнында. Және ауаны дезинфекция алгоритмі бойынша, басқа санитарлық эпидемиологиялық шаралар бойынша балабақшалар бүгінде сол өте қатаң бақылауда, оларда жұмыстарын жасап жатыр. Бұл карантин жағдайы жалпы індет кезінде шағын және орта кәсіппен айналысатын азаматтар үшін енді олар жіті қадағалап жаңалықтарды алдағы уақытта біздің кәсібіміз қалай болады деген сұрақ олардың көкейінде үнемі жүреді. Осыған байланысты не айтасыз? Оларда қандай шектеулер болуы мүмкін алдағы уақытта? Қазіргі жағдай қандай? Енді қазіргі жағдайды білесіздер. Соңғы Алматы облыстық санитарлық бас дәрігердің 31-ші қаулысы 5-ші қарашада шыққан. Сол бойынша жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Ол жерде шектеудің негізгісі жаңағы дәмханалар мен кішігірім асханалар жұмыс күндері сағат 9-дан түнгі 12-ге дейін 50 орыннан аспайды. Ішкі, сыртқы жазғы алаң, ішкі іштегі алаң. А сенбі, жексенбі, мейрам күндері оларға жұмыстарын тоқтатылады. Сол шектеу болып тұр бүгінгі күнде. Ойынханалар? Ойынханалар тоже соңғы кешегі 31-ші қаулыда 8-ші пункте 29-ші қатысты. 50 орынға дейін, ойыншылар 50 орынға дейін ғана, қатысты шығады, 50 орынға дейін ғана рұқсат етілді. Оларды мониторингі топ қарап тұрады, аптасына бір рет, кейде екі рет. Оларды да қатаң жаңағы сақтау режимі, егесе сақтамай жатқан жағдайда оларды тоқтатуға әлде мүмкін. Атақ бүгінгі күнде 50 орынға рұқсат етілді. Карантин шараларын сақтамай жаңағы айыппұл төлеген жағдайлар бар ма? Ондай тіркегендеріңіз қанша айыппұл салынды осы уақытқа дейін? Бар-бар, ондай бар. Бүгінгі күнде бізде Қапшағай қаласының әкімінің 20-ші мамырдағы өкімі бойынша бізде мониторинг топ құрылған. Ол мониторинг топ 6 топ. 6 топтың 4-еуі Қапшағай қаласы бойынша жұмыс істейді, 2-еуі 2 топ, 2 ауылдық селолық округтерде. Осы қалыптасқан эпидемиологиялық жағдайды ескере отырып, Қапшағай қаласы, Шеңгелді және Заречный ауылдық округтері кәсіпкерлік субъектілерінің карантинді сақтауына мониторинг жүргізу үшін әкімдік, жергілікті полиция, әкімшілік, сосын жергілікті полиция және санитарлық эпидемиологиялық қызмет өкілдерімен бүгінге шейін мониторинг топ күнделікті режимде жұмыстарын атқарып келеді. Қапшағай қаласы бойынша бүгінде жаңа режимін сақтау бойынша әртүрлі меншік нысандарда 1630 объектін қамтыды. Бүгінгі дейін басқарма мамандарымен 61 әкімшілік хаттама қаралып, оның 7-і жеке кәсіпкерге, 1-і заңды тұлғаға және 12-і жеке тұлға кәсіпкерліктермен байланған, ол жаңағы кәсіпкердің ішінде жұмыс істейтіндер. Айыппұл салынып 3,055,800 теңгеге және 38 жеке тұлғаға. Оларға 1,666,800 теңге айыппұл салынды. Бұлардың общий сомасы қысқартылған, жаңағы 50% немен төлеген кезде 4,722,600 теңгені құрап отыр. Және бұдан да бөлек жоспардан тыс тексерістер болды, 7 тексеріс, олар жаңағы тіркеу, прокуратураның тіркеу арқылы тіркеліп, ол өзіміздің Денсаулық сақтау министрлігінің 13-ші шілдедегі номер 439-ші кейбір объекттерге жоспардан тыс тексеру жүргізу туралы және 5-ші шілдедегі Денсаулық сақтау министрлігінің 78-20 бұйрығы бойынша коронавирустық инфекцияның таралу қаупі туындауын алдын ала бойынша санитарлық эпидемияға қарсы санитарлық профилактикалық іс-шараларды ұйымдастыруға және жүргізуге қойылатын санитарлық эпидемиологиялық талаптар бойынша тексерістер жүргізілді осы приказдар бойынша. Бұл жаңағы жоспардан тыс тексеріс мониторинг группадан бөлек тексерілді. 7 болды.
жаңа бір сөзіңізде айтып қалдыңыз, 38 жеке тұлғаға айыппұл салынған деп. Бұл айыппұл нақты дерек келтіре аласыз ба? Қандай карантиндік шараларды бұзған, той жасаған ба, маска кимеген ба? Көбісі пайыздық есеппен алғанда қай тәртіп көп жағдайда бұзылады, соны білгім келеді. Жеке тұлғаға келсек, көп, бірақ не жаңағы жабық мекемелерге, дүкендер болсын, мекемелерге маскасыз жүрген или маскасыз шығып жатқан кезде, оны мониторинг топ, полиция қызметкерлері анықтап, фото, видео, отчеттарын беріп, бізге материал жібереді, біз только протокол толтырамыз. Яғни ол арнайы дәлел келтірілгеннен кейін ғана айыппұл салынады ғой, солай ғой, иә? Болмаса, ол протокол салынбайды. Міндетті түрде фото, сурет пен видео фиксация, және дәлел керек. Мекемелердің ішінде деп айтып қалдыңыз, бізде енді жұмыс тәртібінде 50-50 жұмыс тәртібі деп айтып жатамыз ғой. Әсіресе мемлекеттік мекемелердің ішінде осы қолға алынып жатыр. Осы қаулыдағы бөлімнің жүзеге асуы қалай болып жатыр? Себебі ол да бір белгілі бір санға байланысты ғой. Саны көп қызметкерлер қашықтан жұмыс істеуі тиіс. Қандай мекемелер сіздерде қашықтан жұмыс істеп жатыр? Қазір енді тон дейміз ғой, орталық. Халыққа қызмет көрсету орталығы. Халыққа орталығы, әкімшілік, барлық мемлекеттік мекемелердің бәрі 30% жұмысшылары арақашықтықта жұмыс істейді. Оның бәрі қаулыларын таныстырылып, мекеме басшылары өздері жаңағы Алматы облысының бас санитарлық дәрігерінің қаулысы, республикалық бас санитарлық дәрігерінің қаулысын орындау шарасында олар өздері міндеттеме алады. Өздері жұмысшыларды 30% жұмысшыларын қашықтықта жіберіледі. Амантай Мұрза, бұл дерттің, қауіпті індеттің Ухан қаласынан шыққан біз білеміз. Сондықтан да жаз мезгілінде дәріханаларда дәрі табылмаған кезде Қытайдан дәрілер келіп, ол халық арасында таратылған деген деректер де бар. Осында дерек тіркелді ме сіздердің тұрғындардан? Сізде тіркелген жоқ. Қапшағай қаласы бойынша 12 дәріхана жұмыс істеп жатыр бүгінде. Карантин кезінде дәрі-дәрмектердің жетіспеушілігі мен бағаның тұрақтылығы бойынша күнделікті мониторинг жүргізіліп тұрды, мониторинг тобы арқылы. Халық арасында Қытайдан келген дәрілер осындай сол дәріні алып едім деген ондай арыз шағым түскен жоқ та, өзімді кездестірген жоқ. Арыз шағым түскен жоқ, ол дәріні егер қолына түсірген болса, ішсе мүмкін жазылса жазылған шығар дейсіз ғой. Жалпы сонда менің түсінгенім бойынша Қапшағай қаласында бүкіл республика бойынша Қапшағай не болып, бізде кәдімгі қалыпты дәрілердің, мысалы парацетамолдың немесе қанды сұйылтатын дәрілердің тапшылығы болды, оны жасырын қажет жоқ. Сонда Қапшағайда ондай жағдай болған жоқ па? Мен жаңағы шілде маусым айларын айтып тұрсыз ғой. Иә, бірінші толқында ғой. Дәрі дәрмектерде болмады, но біздің ауруханада қиыншылықтар болса да бәрінен қауіп дәрі дәрмек уақытында жеткізіліп отырды ғой. Енді бір бізге беймәлім, бірақ екінші толқын деген тіркес бар. Бәріміз қазір COVID-19 деген сөзден емес, екінші толқын деген сөзді естісек, содан үрейленетін болдық. Ел аузында бұл екінші толқын деген балаларға қатты әсер етеді екен, бірінші толқынға ұқсамайды екен, көбінесе балаларда іш өту симптомы болу мүмкін екен деген секілді қауесет тарап жатыр. Біз енді әрине қауесеттерді де естиміз ел арасында, әлеуметтік желілерде де жазылып жатыр, бірақ маман ретінде өзіңізден білгіміз келеді. Шынымен де бұл екінші толқын балаларға көбірек қауіпті ма? Енді оны алдын ала мен енді не ретінде айта алмаймын, бірақ та бүгінгі күнге Қапшағай аймағы тағы да айтам, балалар арасында КВИ жұқпасы бүгінгі шейін Құдай сақтасын тіркелген жоқ әлі, балалар арасында бірде бір КВИ жағдай тіркелген жоқ.
екінші толқында вирустық әсері балалар арасында көбірек байқалады деген, тек ол болжам деп ойлаймын, болжам ғана. Егер де балалар арасында тіркелетін жағдай болса, біздің медициналық ұйымдар дайындығы өте жақсы, жоғары, ауруханада болған жағдайда дайынбыз деп айтамын. Егер балаларға қатты қауіпті болса, ендігі біздің алдымызға деректер кеп түскен болар еді дейсіз ғой. Қандай әлі тіркелген жоқ балалар арасында. Жоқ ересектер арасында. Қаладан шалғай орналасқан ауылдар бар ғой, ауылдық округтер. Қалаға қарайтын жаңа өзіңізде айтып өттіңіз, Шенгелді, иә. Бізде енді тағы мынандай түсінік бар. Қала халқы тығыз орналасқандықтан ол жерде жұқтыру жағдайы көп кездеседі, ал ауылға жаңағы бұл вирус келмейді екен, өйткені ауылдың халқы бір-бірімен тығыз орналаспағандықтан деп көбінесе қала халқының ауылға қарай бірінші толқын кезінде үдере солай қарай енді көшпесе де уақытша қоныс аударған фактілер де бар. Негізі ауыл халқына түсіндіру жұмыстары қалай жүргізіліп жатыр? Ауыл енді бізде жаңа екі селолық округ, Шенгелді, Заречный. Ол жақта да жаңа айта кеттім, екі топ бар. Бір топ Заречный ауылдық округінде, екінші топ Шенгелді ауылдық округінде. Түсініктеме жұмыстары сол ауылдық селолық әкімдердің, сол әкімшіліктегі селолық әкімшіліктердің қызметкерлері арқылы, енді қазір мынау интернеттің жақсы кездері ғой, интернет арқылы, Facebook арқылы түсініктеме жұмыстары толығымен жүріп жатыр деп ойлаймын, жеткізіліп жатыр халыққа деп. Атак ол селолық округта Заречныйде де жаңағы ТВА, Сельская врачебная амбулатория. И Шенгелді де екі үлкен дәрігерлік амбулатория жұмыс істеп тұр. Одан бөлек ауылдық фельдшерлік амбулаторлық пункттерде жұмыс істеп тұр. Скорый машинелері де әрқашанда дайын. Ондай бір жағдай болған кезде орталыққа, осы қапшағайға уақытылы жеткізіледі деп ойлаймын. Жаңа сөз басында айтып өттіңіз, өкпені желдету аппараттарының дайын тұрғанын, сонымен қатар бөлімшелерде қосымша орындардың бар екенін, жедел жәрдем көлігі қалай екінші толқынға дайын ба? Сіздерге біз облыстан жаңа жақында ғана арнайы жедел жәрдем көліктері бөлінді ғой, сіздерге бұйырды ма жаңа көліктер? Жаңа көліктер бұйырды ғой деймін, мен оны қазір бұйырған болу керек, оны әкім білет дейсіз ғой. Жоқ, енді ол больницаның қазір централизованы жедел жәрдемдер бөлек станция. Ну, оны мен толық не қыламын қазір. А так жазғы не кезінде жаңағы өршіген кезде скорый помощьтар, иә, кішкене қиыншылықтар болды, уақытында жете алмаған сондайлар болды. А так бізде қапшағайда жедел жәрдем машиналары әрқашанда дайын. Одан бөлек жаңа реанимобильдер бар, екі машина жеткізетін уақыт. Амантай Сейсенбайұлы, әңгімеңізге, бізге берген ақпаратыңызға алғыс білдіреміз. Жұмысыңыз аз болсын, бұл екінші толқынның әуресі сіз үшін аз болсын деген тілек айтамыз. Құрметті көрермен, бүгінгі онлайн сұхбатта Қапшағай қаласының санитарлы эпидемиологиялық басқарма басшысы Амантай Сейсенбайұлы Қамаубаевпен әңгіме құрдық. Ел аман, жұрт тыныш болсын.